Өткен жылдың қорытындысымен облыс бойынша 10 000-ға жуық адам жүйке ауруларымен арнайы есепке алынған, яғни аурушаңдық деңгейі төмендемей тұр. Былтыр қаладағы 4 бірдей емханадан психиатр дәрігерлерінің кабинеті ашылды. Нәтижесінде невроз жүйке ауруларының біршама өскені байқалуда. Жалпы жүйкенің тозуына көптеген факторлар себепші. Соның ішінде әлеуметтік тұрмыстық қиындықтан баз кешкен адамдар тез күйзеліске ұшырайды. Бұл жүйке ауруының бастапқы кезеңі саналады. Алайда депрессиялық күйде жүргендердің басым көпшілігі психологтардың көмегіне жүгіне бермейді. Ал оның соңы жүйке сырқатының асқынуына әкеп соғады. Кейбіреулер ұялады, кейбіреулер қорқады, психиатр ертеңгі күні ол психиатрға көрінгеннің көзінде де есепке алып қояды. Әрі қарай жұмыста тұру мәселесі бар, басқа да мәселелер соған байланысты көбінесе психиатрлар көріне бермейді. Тәуіп жағалап кетеді, емші жағалап кетеді, басқа мамандар жағалап кетеді. Мына күйзелісте жүрген адам ауру жағы, невроз жағдайында жүрген шекаралас. Әрі қарай мынау емін енді нақты аламағаннан кейін уже әрі қарай психозға айналып, сосын барып келеді бізге. Уже асқындырып барып келеді. Қазіргі таңда облыс бойынша түрлі деңгейдегі жүйке ауруларымен 9915 адам психикалық орталықтың есебінде тұр. Былтыр 815 науқас есептен шығарылса, соның 215-і айығу мен жақсаруына байланысты дәрігерлердің оң шешімін алған. Созылмалы сырқаттар көрсеткіші бір қалыпта болса, соңғы жылдары бастапқы нервоз жайындағы жүйке аурулары біршама өсіп отыр. Біздің психикалық ауытқуларға байланысты көрсеткішіміз шамалы үлкейді. Былтыр мысалы 2017-те біздің көрсеткішіміз 50.8 болса, биыл азғантай көтеріліп 71.5 болып тұр. 100 000 адамға шаққанда аурушаңдық. Көбінесе қазір осы пограничный невроз состоянилер шамалы көрсеткіштен көбейіп тұрады. Дертіне байланысты біреу бір айға жуық емделеді, біреу 10 күн емделеді, біреу 15 күн емделеді, біреу 20 күн емделеді. Дер кезінде келіп көріп, дер кезінде ем алса, бізде есепке қоямыз, бақылауға аламыз, бірақ жағдай әрі қарай жақсы болса, бізде есептен жақсы ат айықты деп шығарамыз. Облыстық психикалық денсаулық орталығы өткен жылдан бастап қаладағы 4 аумақтық емханадан психиатрлар кабинетін ашты. Енді жүйкесі сыр берген адамдар арнайы орталыққа бармай-ақ өзінің тұрғылықты мекенжайына қарасты емдеу мекемесінен дәрігерлер көмегіне жүгіне алады. Психологиялық проблемалар қазір көптеген туындап жатыр. Соған енді барынша көмек беруге тырысамыз. Қасымызда өзіміз енді мен дәрігер ретінде қабылдаймын. Көмекші психологым бар, көмекшілерім бар. Күнделікті бізге обращение бойынша 15-20 науқас қабылдаймыз. Кеңес береміз, емдік шаралар жүргіземіз. Тағы бір айта кететін ақпар. Биылдан бастап жүйке ауруымен есепте тұрғаны немесе тұрмаған жөндегі анықтаманы халыққа қызмет көрсету орталығынан берілетін болды. Әділбек Жаханов, Ахан Алиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.